Сырлы бағажайып дарға толы күн сайын Сыйқырлы күйімен шаттыққа бөлейді Сан түрлі оқиғалар болып әрдайым мұнда Перизаттар қызықты өмір сүреді Бұл сырлы бақта ашылмаған құпиялар көп әлі Менің байлықтарым, менің гүлдерім. Енді бір гүлді тапсам, табиғат барлығы менің еншімде болады. Көп ұзамай, мына бесінші құтыға гүл түседі. Табылды! Неге сонша айғайлайсың? Не табылды? Бесінші гүл табылды, ханым. Бақ-бақ! Мына тамаша жаңалықта қай жерде? Тез айт, көрсет! Маған қайта-қайта ұрсай бергенше, бір сәт мақтап қойсаңыз болмас па еді? Бақ-бақ! Қай жерде екенін көрсет маған. Ханым, міне, ол сырлы бақта. Сырлы бақта? Тез маған тауып әкел, бақ-бақ! Қазір! Көп ұзамай, бесінші құтыға гүл түседі, мен табиғат... Ханым, мен тек гүлдің сырлыбақта екенін білем, ал сырлыбақ қайда екенін білмен. Бақ-бақ, сенің қолыңнан бірдеңе келеме өзі. Саған сеніп жүрген мен ақымақ, ұстамнаны. Сол гүлді өзім ақтамам. Қолыңнан түк келмейді дейді ғой. Сол гүлдің қайда екенін мен айттым емес пе? Қайырлы таң күн! Қайырлы таң гүлдер! Қайырлы таң құстар! Әлі ешкім ұйқысынан оянбаған ба? Түйметай! Түйметай! Түйметайды қалай оятсам болады екен? Ата, Түйметай әлі оянған жоқ! Қайдағы? Мен бүгін ерте оянып алғам. Ерте оянғаның рас болса, киіміңді дұрыстап киіп алмадың ба? Ата келіп тұр деп, алдап қойғаның не? Алдадым. Есесіне ұйқыңды тез ашып алдың. Жүр кеттік, гүлдерді суаруымыз керек. Бірінші, мен таңғас үшін керек. Ал таңғастан соң, жатқан пайдалы. Мен бір сағаттан соң шығам. Менше, Түйметай. Гүлдерге су құя бер. Түйметай, біздің бақта миллионнан аса гүл бар екен, білесің ғой. Бүгін бәрін суарып үлгеретімізге сендісің бе? Үлгереміз, тезірек киініп шық, кеттік. Сырлы баққа жайып дарға толы күн сайын, сыйқырлы күйімен шаттыққа бөлейді. Сан түрлі оқиғалар болып әрдайым мұнда, перизаттар қызықты өмір сүреді. Күнімде мен шен емес бәрін біз Әсем бағымызда жай қалған гүлдері бар Ғажайып қас емес сеніз көрініз Бұл сырлы бақта ашылмаған құпиялар көп әлі Бұл сырлы бақта тәңір жайып хикаялар болады Ата, барлық гүлге су құйып шықтым. Ей, Түйметай, өзің ғана емес бірге құйдық қой. Мен көп құйдым. Жарайсыңдар, еңбек етсең ерінбей, тояды қарның... Рахаттанып! Жоқ, Түйметай, тіленбей. Балалар, менің сендерге айтатын бір өте маңызды шаруам бар. Кел, отырыңдар. Біздің насырлы бақсынды ғажайып төрт бақ бар екен білесіңдер. Иә. Yeah. Әрқайсының тұмарына айналған сиқырлы гүлі бар. Бірақ жаңағы төрт бақтың өзіне тән сиқырлы гүлдерін әлдекімдер ұрлап әкетіпті.
саған. Бұл туралы ешкімге тіс жарып айтпаңдар. Басқа бағбандар да дүрлігіп жүрмесін. Бесінші сиқырлы гүл біздің бақта жасырылған. Одан айрылсақ, әлем табиғаты күрт өзгеруі мүмкін. Ата, ол ұлықшылар кімдер? Кім болса да әккі сиқыршы екен. Олардың түртісін ешкім білмейді. Ол керемет сиқыршы болса, біздің гүліміз дұрлап кетпей ме? Уайымдамаңдар. Біздің сиқырлы гүлді оңайлықпен ешкім таба алмайды. Бірақ бізге өте абай болу керек. Ал әзірге сендер барып бақты тазалай беріңдер. Біраздан соң мен өзім де шығамын. Мен тұрғанда ештеңеден қорықпаңыз ата. Сырлы бақты күндіз-түні ұйықтамай күзетем. Біздің бақтың ең маубас бағбаны бұлай айтқаны қызық екен. Жер Теметай, кеттік. Бақ-бақ. Е, ханым. Бізге енді сиқырлы баққа тезірек барып кіру керек. Қандай ойларың бар? Қазір. Ойлан. А, ханым. Менде керемет ой бар. Біз былай жасайық. Қалай? Барлығы түнде ұйықтап жатқанда, біз білдіртпей барып, гүлді ұрлап кетейік. Ұйықтап жатқанда, тамаша, керемет сөйтсек, сөйтейік. Жақсы, ханым. Кеттік. Бақ-бақ! Я, ханым. Сен гүлдің нақты қай жерде екенін білесің бе? Жоқ. Онда неге барайық дейсің? Ай, ханым, кешіріңізші. Мен ол жағын ойламаппын. Біліп едім. Менде бір ой бар. Теметай, мына гүлдерге қараш. Мен суарғаннан кейін әдемі болып өсіп жатыр. Жоға, мен қоқыстан тазартқан соң осылай жайқалып өсіп келеді. Бақ-бақ, олар бізді құшақ жая қарсы алатын болады. Кеттік. Кеттік. Айттың сығып бұл жер емес деп, біз адасып кеттік! Адасып кеттік! Ханым, қалай сонда? Мен қараңғыдан қорқам, ханым! Қорқам, қорқақ! Мен үйге қайтым келеді! Сіздер кімсіздер? Бұл қай жер? Бұл сырлы бақ. Сырлы бақ? Сырлы бақ. А біз күлгін баққа қарай бара жатып адасып кеттік жолда. Күлгін бақ дегенде бар ма? Естімеппін. Бар, бар, балақай. Тек оның жолын біз ғана білеміз, иә. Біз жолда адасып, қатты шаршап, қарнымыз ашып қалды. Бірер күн сіздердің қастарыңызда болсақ бола ма? Иә, әбден шаршадық. Осылай жүргенімізге 2 жыл болды. 2 күн. Оны білмейм, бәйтерек атадан сұрауымыз керек. Жүріңіздер, бірге барып сұрайық. Иә, сұрайық. Жүріңіздер, бар. Кеттік. Ата, біз орман жақты тазалап болдық. Жарайсыңдар. Ал бұл қонақтар кімдер? Ұзақ жолға шығып адасып кетіпті. Күлгін баққа бара жатыр. Ата, күлгін бақ дегенде бар ма? Білмедім. Бұрын соңды естімедім. Ата, ондай бақ бар, бар. Күлгін бақта менің туыстарым тұрады, ата. Солай ма? Иә, біз ұзақ жолға шығып адасып кеттік. Жол есіме түскенше осында қалуға рұқсат етіңізші, ата. Иә, ата. Біз бақты тазалауға көмектесеміз. Ал Гүлмес ханым, қай жолмен жүретінімізді көп ұзамай есіне түсіреді деп ойлаймын. Иә, ата. Жарайды, жарайды. Адасқан қонақтарға қалай кеттейміз? Қонақ келсе құт деген. Бастысы біздің сырлы бақтың гүлдеріне тиіспей абай болсаңдар болды. Жоқ, тиіспейміз. Гүлдерай, қонақтарды оң жақтағы үйге жайғастыр. Жақсы, ата. Жүріңіздер. Рахмет, ата. Thank you.
үйлеріңіз осы. Жолдан шаршаған боларсыздар. Демалмаңыздар. Ал ертең сырлы бақты таныстырамыз. Ал сіздер маған күлгін бақ туралы айтып беріңіздерші. Түйметай, олар жолдан шаршады. Иә. Рахмет. 5-ші гүлді тапқан соң бүкіл әлем табиғаты менің құзырымда болады. Әрине дұрыс айтасыз ханым. Жоспарыңыз орындалды ханым. Жүріңіз. Кеттік.